Түркиядағы жағдай ушыға түсті. Өлген адамдардың сасыған иісінен адамдар шыдай алар емес. Өз баласынан өзі қашқан көрген бе едіңіз? Міне, осында болған оқиға. Ана мен бала қираған үйдің астында қалған сәтте баласы қаза болған. Құтқарушылар келген кезде «Мынаны алыңдар, мынаны алыңдар» деп өз баласын итеріп, «Сасып кетті, сасып кетті» деп өз баласын итеріп тастаған. Ойлап қараңызшы, соншалықты адамның сасыған иісінен өз баласынан қашып жатыр. Ал мұнда қаншама өлген адамдар, сол сасыған иістен оба аурулары, жұқпалы аурулар тарауы мүмкін екен. Міне, осы сәтте бауырларымыз хабарласып жатыр. Мұнда қаншама елден көмек келіп жатыр, алайда гигиеналық заттар, антисептиктар, әйелдерге қажетті заттар жеткіліксіз деп. Міне, сол заттарды алуға «Мұғжиза» қоры арнайы келіп отырмыз. Ойлап қараңызшы, қаншама ана «Ботам, ботам» деп боталап қалды, қаншама балалар «Анашым, әкешім» деп жетім қалды. Міне, осындай қиын қыстау кезеңде қажетті заттарды қолдан келгенше жеткізіп, осында көмек көрсетуге арнайы келдік. Сіз де өз үлесіңізді қоса аласыз. Реквизиттар төменде көрсетілген.